Қорқытат атындағы Қызылорда мемлекеттік университетінің ғалымдары инновациялық жобаны жүзеге асырды. Бұған дейін топыраққа төгілген мұнай қалдығы арнайы цистерналарда сақталатын. Себебі шайырлы қалдықтарды көмуге, өртеуге болмайды. Ешқандай өндіріс орны оны қабылдамайды. Сондықтан сыр ғалымдары ұсынып отырған жоба ерекше қолдау тапты. 95 миллион теңге грант ұтып алды. Ал Германияда жобаны өндіріске енгізу үшін арнайы қондырғы құрастыруға кірісіп те кеткен. Әртүрлі салалары бар зерттеу, бірақ қолданыс таппай жатыр. Неге? Өйткені экономикалық тұрғыдан тиімсіз. Жаңа технология бірнеше саттан өтеді. Сол себепті көп энергия жұмсалады, көп жұмыс күші жұмсалғандықтан ол тиімсіз болып табылады экономикалық тұрғыдан. Сол себепті біз соны экономикалық тиімді жолын таптық.